Президенттікке үміткер Қарақат Әбден бүгін республикалық сайлау алды штаб өкілдерімен кездесті. Кандидат жақтастарымен бірге үгіт-насихат науқанының барысымен танысты. Үміткер бүгінге дейін Қосшы, Қарағанды, Екібастұз, Павлодар, Семей, Талғар, Есік, Ақтөбе қалаларына барып тұрғындарға сайлау алды бағдарламасын түсіндірген. Сондай-ақ ауылдар мен аудандарды назардан тыс қалмады. Бұдан бөлек Қарақат Әбденнің сенімді өкілдері мен жергілікті штаб басшылары үгіт-насихат жұмыстарын белсенді жүргізіп жатыр. У нас работает 20. Жалпы республика бойынша үміткердің 20 сайлауалды штабы бар. 2000-ға жуық ерікті жұмылдырылды. Үлкен аудан орталықтарында да штабтар жұмыс жүргізуде.